Арма ардақты ағайын, бұл тікелей эфирдегі дәрігер кеңесі бағдарламасы. Дәл қазіргі пандемия кезінде нағыз алғы шепте ошақтың ортасында жүрген мамандардың бірі бұлар инфекционист дәрігерлер. Қиында әрі жауапты мамандық туралы біз бүгінгі бағдарламада айтамыз. Студиямыздың қонағы Алма Әбдікерімқызы. Қош келдіңіз, келіңіз студия төріне жайғасыңыз. Қалай жеттіңіз, қалдарыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Ел жұрт аман ба? Аманшылық, құдай. Сау ба. Зерттеулерге сүйенсек, қазір вирустың 300-ден астам түрі бар екен, иә? Ал бұл вирустың ерекшелігі неде? Енді вирус болғасын, әр вирустың өзінің ерекшелігі болады. Бұл вирустың бір ерекшелігі ақпарат құралдарынан естіп жатырмыз. Қазір бұл вирус туралы білмейтін адам жоқ деп айтайын. Бұл вирустың ерекшелігі агрессивный дейді ғой. Бұл өзі кішкене біздің күнделікті үйренген жаңағы тымаусымауымызға қарағанда бұл бірден жаңағы агрессивті деген сөз түсінікті ғой енді қазақша. Бірден өкпені жаулап алады және қан тамырларын үйету сияқты жаңа асқынулары көп. Сол жағынан ерекшеленеді. Енді бұл вирустың тағы бір ерекшелігі айта кететін, ол мысалы вирус көзге көрінбейді, бірақ салыстырмалы түрде кез келген заттың салмағы болады ғой. Сонда бұл вирус басқа вирустарға қарағанда салмағы ауырлау дейді. Сондықтан жаңағы воздушно-капельный путем ауа арқылы жұғады дейміз ғой. Сонда ол бірден жаңағы ауада ұшып ұзақ жүрмейді, бірден жаңағы адамның денесіне болсын, жаңағы поверхность дейді, мына үстелге, есіктің жаңағы тұтқасына деген сияқты сондай жерлерде қонып қалады. Соған байланысты жаңағы тактика, жаңағы қорғаныс шараларды соған байланысты болып жатады, иә, ерекшелігі. Енді оның таралу жолдары ғой, жалпы бұл ауру вирус ауа райын талғай ма? Мәселен, күннің қатты ыстық болып кетсе, жаңағы жойылып кетеді деген сияқты болжамдар бар ғой, бұлар қаншалықты дұрыс? Жалпы вирустарды біз көбіне қай кезде күтеміз? Көктемде, күзде дейміз, иә? Жаңағы ауа райының өте қатты суық емес, болмаса қатты ыстық емес, аумалы төкпелі кезде бұл вирустар өте жаңа бас көтереді дейміз. Ал енді бұл вирустың тағы бір ерекшелігі де шығар. Бұл жаңағы біздің байқағанымыздай. Негіз айта кететін мәселе, бұл вирус толығынан әлі тексерілмеген, әлі ғалымдардың жаңағы жұмыстары толық емес, бір жаңа вирус болып тұр ғой, және мутантты дейді. Сондықтан бұған бәлен түген деп айту қиын тұжырым бір жерден оқып. Болмаса өзіміздің практикамыздан байқағандай, өздеріңіз қарап отырған күн суықта да мысалы, жаңа жаз келсе, күн ыссыса кетеді ау деп үміттендік көп адамдар. Тіпті дәрігерлер де солай ойладық, бірақ өкінішке орай күн ыссығанына қараған жоқ. Бұл вирус өзінің өршуіменен тіпті жоғары жүріп жатыр. Соған қарағанда менің өзім жеке ойым, ол вирус ауа райын талғамайды. Сосын бұл вирустың тағы да бір ерекшелігі, созылмалы ауруы барлар үшін өте қауіпті деп жатады. Енді созылмалы ауруы бар адамдар, енді фон дейді ғой мысалы, кез келген мейлі ол вирус, басқа вирус болсын, мейлі грипп болсын, тіпті қарапайым жаңа балаларда кездесетін ветрянка дейміз, жел шешек дейміз. Сол вирус адам организміне түскен кезде, бірінші жаңағы вирустың ерекшелігіне байланысты, жаңағы аурудың жүру клиникасы, екінші сол организмнің өзіне байланысты, фонға байланысты. Мысалы, ол организмде қаншалықты аурулар бар, мысалы, хроник, үлкен кісілер. Ол кісілерде жаңа иммунитет төмендеген, бір адамның бойында қазір мысалы холецистит дейміз, гастрит дейміз, жаңа пиелонефрит дейміз, неше түрлі аурулар. Әрине бұл вирус, кез келген вирус, ол өзің адам организмдегі хроникалық ауруды қоздырады. Соның асқынуына, болмаса қайтадан өршуіне себеп болады. Бұл вируста солай. Қазір енді тұрғындар, одан сақтанудың жолдарын жаңа айтып жатыр ғой, бетперде кию керек, мынандай жаңағы антисептик қолында жүру керек деген сияқты жаңағы сақтану жолдарын біледі, барлығы жаттап та алған шығар. Дегенмен дәл осы созылмалы ауру барлар, мәселен, қазір енді сіздер жалпы медицина мамандары онлайн түрде жұмыс істеп жатырсыздар ғой, олардан осы аурудың белгілері байқалса, алғашқы белгілері не істейді? ПЦР-ға барып түсуге тағы болмайды, иә? Ол жақта ұзын сонар кезек бар, тіпті кезекті былай қойғанның өзінде ол нағыз ошағы ғой. Сондықтан оларға қандай кеңес бересіз?
Енді өзіңіз айтпақшы, мынау аурудың алдын алу қарапайым жолдар, жаңағы маска кию, қолыңды жуу деген сияқты. Оның бәрі қайдан алынады? Оның бәрі жаңағы вирустың ерекшелігінен. Жаңа айтып отырмыз, воздушно-капельным путем передается ауа арқылы, яғни тыныс жолдарын жауып жүрген дұрыс. Болмаса сырттан келген кезде, жаңа тыныс жолдарын әлі қонып организмге сіңбей тұрған кезде, тезірек жаңа жуып, шайып, жаңағы сабынмен қарапайым, сонымен жуып деген сияқты. Соның күн жаймен айта кеттім, жаңағы ауыр салмақты болады, тез жаңа поверхностьқа қонады дейміз. Сол сияқты біздің қолымызға жұғады, жаңағы ескін тұтқасын ұстаймыз дейді, сол сияқты қолыңды не үшін қайта-қайта жуу керек. Сол қарапайым нәрселерді орындау арқылы біз бұл вирусты алдын алып, болмаса жаңағындай төмендет аламыз әрине. Сонымен қатар айтып отырмыз ғой, жаңағы өзіңді өзің оқшаулау дейді. Өзіңді өзің оқшаулау дегенде, бұл вирустың жауапкершілігі, жаңағы қауіптілігін адам сезіне білу керек. Алдыңғы кезде, мысалы, алғаш басталған кезде бұл вирусты бірден жаңағы оқшаулану болды, жаңағы блоктар қойылды деген сияқты, әртүрлі жаңағы ақпарат жұмыстары жұмыс істеді. Сөйтіп бұл вирус азайды, тіпті жоқ болды деп біз еркінсіп жаңағы ашылды ғой нелер. Сол кезде қайтадан екінші вална деген сияқты көтеріліп отыр. Соған қарағанда сақтық шараларының көмегі бар. Ал енді жаңағы өзіңіздің сұрағыңыз тікелей жаңағы 65 жастан асқан болмаса үлкен кісілер хроника. Әрине ол кісілер өзінің иммунитетінің жаңа төмен екенін біледі, жаңа бұл қауіпті екенін сезініп отыр. Сондықтан ең бірінші өзін өзі оқшаулау, міндетті түрде жаңа көпшілік орынға бармау. Біздің қазақта не көп қазір той томалақ ас дейді. Қаншалық ауылды жерден келіп отырмын ғой мен, мысалы қанша қауіпті деп телевизордан андай мыда айтып жатқан күннің өзінде біздің халықтың, білмеймін енді ерекшелігі ма үлкемшілігі ма, көңіл бөлмеушілік. Мен өз практикамнан жаңа айтып жатырмын ғой, қарапайым бір туысымыздың асына барып келгеннен содан кейін қанша адамдар, сол именно сол аста болған адамдардан қанша ауырғандарын естіп отырмын. Және сол астан кейін менің өзімнің әкемнің қарындасы мысалы қайтыс болып кеше жерледі. Иманды болсын. Иә, рахмет. Алла алдына жарылқасын. Сондай нені көріп отырсақ та көп көңіл бөлмеушілік бар бұл жерде. Енді менің айтарым, сезініңіздер бұл аурудың қауіпті екенін. Әркім өзін өзі қорғау керек. Бұл не істеу керек екенін бәрі айтылған. Тек қана соны орындау керек деп ойлаймын. Қарапайым нәрселерді орындау керек. Сонымен қатар жаңа иммунитет демекші, дұрыс тамақтану. Содан кейін сұйықтықты көп ішу и витаминдер. Сонда бұл ауру дәл иммунитет төмен адамдарға жабысады, иә? Кез келген ауру иммунитеті төмен, қорғаныс, мысалы Алла тағала ауруды берсе, оның қорғанысын да береді деп айтамыз ғой. Қорғаныс деген сол иммунитет. Әр адамның организмінде сол ауруға қарсы өзінің иммунитеті болады. Егер ол жаңағы дұрыс тамақтанған болса, ол өзінің таза ауада жүріп, жаңағындай витамин жеткілікті тамақтар ішіп, иммунитеті жақсы болса, әрине ол адам басқа адамға қарағанда жеңіл өтуі мүмкін, тіпті ауырмауы да мүмкін. Ал енді үлкен кісілер, жасы келген, ол иммунитеті былай да төмен болады, және ол кісілерде хроникалық аурулар көп болады. Сондықтан ол кісілердің жаңағы ауыррақ болатын содан. Енді сондықтан үлкен кісіні жаңағыдай жерге жібермей түсіндіріп айтып, үйде ұстауға тырысу керек. Сол мысалдар келді. Түсінікті. Ал енді кішкентай нәрестесі барлар, немесе аяғы ауыр келіншектер қалай қорғанады? Сол жайында айтып өттіңізші, тіпті жаңағы құрсақтағы сәбиге ол қауіпті ме? Енді аяғы ауыр әйел қашанда болса ол ерекше, оған ерекше көңіл бөлінеді, себебі организмнің ішінде тағы бір организм өсіп атқан кезде ол организмге нагрузка түсіп тұр, ол жаңағы жұмыс істеу былай да былай ауыр болады. Жаңа инфекцияның қауіптілігі бар, иә. Көп жағдайда екіқабат әйелдер, мысалы осы екінші вална дейміз ғой, сол кезде біздің больницада жаңағы екіқабат әйелдерге, босанатын әйелдерге, солар жұқтырды ау қауіпті деген әйелдерге арнап жаңағы отделение біздің больницада ашылды. Ол жерде жаңағы екіқабат, енді бала туу екіқабатты ол физиология ғой, ауру емес, ал бірақ сол өзінің қаны аз, давлениесі төмен, оның үстіне жаңағы вируспенен тымау температура болған әйелдерді жай кәдімгі больницада босандыру әрине қауіпті. Сондықтан арнайы отделение ашылған, себебі бұл вирустың жаңағы қаупі жоғары аяғы ауыр әйелдерге. Яғни бірақ жаңағыдай сақтық шараларын, сақтық шараларын әрине екі есе қолдану керек, оларға ерекше көңіл бөлу керек. Ал балалар демекші, балалар енді қарап отырсақ, осы практикадан байқасақ, балалар мүмкін бұл да бір алланың көмегі шығар,
балалар жеңіл түрмен ауырады. Тез жазылып кетеді. Мүмкін өскін орган шығар, оның бір ерекшелік шығар. Сол жағынан балалар үлкендерге қарағанда жақсы. Енді Алма ханым, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз, соны білесіз. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Бұл Текелі қаласынан бір сұрағым. Біріншісі, мына анаферонды для профилактики күнде бір таблеткадан ауызға салып пайдалануға бола ма? Оның тек әлде суық тигенге ғана әсері бар ма? Анаферон. Рахмет сауалыңыз. Екінші сұрағым тағы бар. Аха, тыңдап тұрмыз. Екінші сұрағым мына қан қысымы жоғары гипертоникпін, иә? Сол мына аспирин жатарда бір кішкене жарты таблетка болсын, аспирин ішіп жатуға бола ма? Қан қысымына әсер ете ме сол аспирин? Для профилактики сұраватқаным ғой, бола ма или болмай ма? Рахмет, аха. Иә, сұрақтарыңыз жөнді сұрақтар, иә. Анаферон. Анаферон енді бұл жерде вирус қой бұл. Вирус болғандықтан жаңағы вирусқа өзінің вирусқа қарсы жаңа противовирусный препараты дейміз ғой. Соның ішінде біздің жаңағы кез келген ауруға үкіметте жаңа протокол деген болады. Схема лечения деген болады. Соның ішінде жаңағы интерфероновый ряд противовирусный препараттар жаңағы балаларға да үлкендерге де қолданылады. Ал жеке анаферонға келетін болсақ, анаферон ол синтетикалық противовирусныйға тіпті гомеопатический препарат болып табылады. Оны енді дәл аурудың протоколында ол анаферон мысалы жоқ. Ал профилактикалық ретінде қолданам десеңіз, ол сізді бір сондайлық сақтамаса да, бір жағынан жаңағы айтамыз ғой, бұл жерде психологияның да көп үлкен әсері бар. Көп жағдайда біз жаңағы сабыр сақтап, мынау вирустың қаншалық некенін түсініп, өзіміз жаңағы ситуацияны дұрыс қабылдап, соған сабырлықпен қарым-қатынасақ, шынында да жеңіл түрде жаңа өтіп жатады. Ал енді қорыққанға қос көрінеді деп жаңағындай бір ойбай міне келіп қалды деп өзіңді өзің қорқытсаң, кейде тіпті ауру жоқ жерден адам өзі денесі шок алып қалады да, қабылдап алған сияқты болады. Сол сияқты енді анаферонның оның пайдаланы десеңіз болады. Ал екінші сұрағыңызды жаңағы аспирин туралы айттыңыз ғой. Аспирин деген жалпы мына 45 жастан жоғары қарай қанның жаңағы қоюлану жағдайы болып тұрады. Ол тек қана гипертониктеріміз жалпы адам организмінде қанның айналымы дұрыс болу үшін жаңағы аспириннің малый доза дейді, жаңағы 75, әйтпесе 250, 0,5, 500 грамм ғой мысалы ауырған кезде ішетініміз. Ал жаңағы 75 миллиграммда жаңағы аспириннің алдын алу жағдайында кардиологтар мысалы рекомендуеді, ол дұрыс қана, иә. Тромбаз дейді, басқа кардиомагнил дейді, болмаса жаңағы кардиоаспирин дейді. Соны пайдалануға болады. Түсінікті, рахмет. Енді вирус келді ғой, иә, бізге. Енді ол кете ме белгілі бір уақыттан кейін, әлде мысалы тұмау жаңағы басқа да аурулар сияқты біздің организмімізде қалып қала ма? Енді бұл сұрақ жалғыз маған ғана емес, жалпы ауыр сұрақ деп ойлаймын, себебі бұл ауруды әлі терең тексерілмеген, әлі мағлұмат төмен, сондықтан прогноз айтып, мынандай болады деп алдын ала айту өте қиын. Енді вирус болғасын, ол мысалы гриптің өзін мысалы біз күзде күтеміз да, күзде мысалы жаңағы октябрьден кейін, февральға дейін жаңағы пиктейміз ғой, сонда одан кейін уже көктемге қарай басылады деп жазда мысалы жоқ. Ал енді бұл вирус туралы мысалы жоқ болып кетеді болмаса деп мен мысалы айта алмаймын. Әлі толық зерттеліп болған жоқ дейсіз ғой. Ғалымдардың еншісіне берейік. Жалпы енді үміттенеміз ғой. Енді қазір жасыратыны жоқ. Адамдар қазір көп о дүниелік болып жатыр, иә. Бұл үй жағдайында өзін өзі емдеуге кіріскеннен бе, әлде пневмония, тұмау дегендер бізге таңсық ауру емес еді ғой деп жайбарақат жүріп жаңағындай асқындырып алғаннан ба, немесе біздің халықтың шынымен ақ иммунитеті тым төмен бе? Енді өлім жітім деген кез келген ауруды алсақ, оның белгілі бір проценті белгілі бір жаңағы жағдайда өлім жітімге келіп соқтырады. Енді мына вирустың жаңа айттық қой, агрессивный вирус, сондықтан өлім жітім салыстырмалы түрде мүмкін көпті шығар, бірақ бұл вирусқа тікелей көңіл бөлініп және анализдер алынып соны анықтап жатқаннан кейін мүмкін солай да көрініп жатқан шығар, что өлім жітім көп деп. Енді грипте де осындай өлім жітім мысалы болып жатады, басқа ауруларда да.
Бірақ осындай көп болама? Әрине, иммунитеті төмен жаңағы 60-тан жоғары адамдарда жоғары болатын ол түсінікті жағдай деп ойлаймын. Себебі бұл ауру жаңағы бұның тағы бір ерекшелігі жаңағы өкпе орган мишени дейді ғой, мысалы вирусный гепатит, мысалы бауырды зақымдайтын болса, бұл жерде тікелей өкпеге өтіп кетеді. Өкпе деген ол жаңағы қан тамырлары ол орган болғандықтан жаңа қан тамырлардың ішінде бірден жаңа қанның қоюлануы пайда болып, адам тұншығып, жаңа тамырлар жарылу мысалы. Тез уақыт. Иә. Сондықтан жаңа өлім жетімге алып келіп қауіптілігі сондықтан бұл аурудың белгісі шыққан кезде жаңағы өзіңе дәрігер шақырып, кеңес алып отырған дұрыс. То есть ауру қашанда дәрігердің бақылауында болса, дер кезінде көмек көрсетіледі. Мысалы, қазір жеңіл түрлерін онлайн деп атырмыз ғой, үйде бақылау. Сол бақылауда болған дер кезінде дәрігер жаңағы мына кісіде мынандай деп дер кезінде жатқызып ертерек көмек көрсетсе, әрине басқаша жаңағы нәтиже шығады. Иә, нәтиже шығады. Ал енді жасыратын жоқ, біздің халықта жаңағы әлі күнге дейін осы вирустың қауіптілігін сезінбей, әлі күнге дейін ай не болар дейсің деп, тіпті көшеге шықсаңыз жаңағы қарапайым масканы да кимей, маска кигендерге ой деп жаңағы сондай көзге қараспен қарайтын адамдар да бар. Сондықтан өте қорқып, ақыр заман тақап, өзіңді өзің тығырыққа тіремей, болмаса жаңағы тым жайбарақаттықпен жүруге болмайды. Бұған сабырлықпен және көңіл бөлу керек. Енді бұл аурумен ауырып жазылғандар бар, иә? Әрине. Енді олар қайта ауыра ма? Иә, жаңағы иммунитет туралы айтып отырсыз ғой. Сонда мысалы, желшешекпен, қылшамен ауырған адамдар, мысалы балалар екінші рет ауда ауырмайды, стойкий иммунитет дейді. Ал енді жалпы гриптің өзінде стойкий иммунитет болмайды, потому что себебі бұл жерде жаңағы вирустардың вирулентігі дейді, өзгеру. Бұларда мына адамдар сияқты жаңағы өмірге приспосабливаться етеді дейді ғой жаңағы. Сол сияқты оның жаңа түрлері шығып нету мүмкін. Сондықтан ол стойкий иммунитет бұл жерде болмайды. Бізге WhatsApp желісінде келген сұрақ бар екен. Менің бір рет температурам болды, дейді, парацетамол ішіп едім, басылды. Енді бас ауруы қоймай тұр. Басым ауырып, 3 күн болды жатырмын. Не дәрі ішсе болады? Бұндай жағдайда менің айтарым, кез келген ауруды жаңа айттым ғой, дәрігердің бақылауы қарау керек. Ол организмнің ерекшелігі, өзінің участковый врач ол кісі туралы мағлұматты біледі. Дәл қазір қандай жағдайда, мысалы, тамағы қызарып тұр ма, өкпесінде қандай өзгеріс бар деген сияқты. Сондықтан сіз бүйтіңіз, бұдай жазылады деп, тіпті телефон арқылы да, біз енді мына жағдайда жаңа онлайн деп отырмыз, ондай да көзімізбен көріп, жаңа сұрақтарымызды қойып, анықтап барып, менің айтарым, бұл жерде участкілік дәрігерді шақырып, жаңа қазір арнайы бригадалар бар, себебі қазір мына ауырып жатқан ошақтарға дәрігерлер салып ұрып жетіп барып, өздері де жұқтырып, ертеңгі күні жаңағы дәрігердің өзі де жаңағыдай ауырып жатқан жағдай бар. Сондықтан соңғы неде арнайы бригадалар құрылып, ол жерде жаңағы дәрігерлер, мамандар арнайы костюмдерін киіп, өздерін қорғап барып, сол жерде ауруларды көріп, кімге қандай не істеу керек екенін назначениесін береді, кімге қандай обследование жасау керек, или болмаса жатқызу керек, үйдемдеуге бола ма, соны анықтайды. Сондықтан жаңағы өзіңіздің тұрғылықты жеріңіздегі жаңа жедел жәрдемге жүгініңіз, солар арқылы солардың жаңа кеңесін мұқият орындаңыз. Түсінікті. Енді былай қарап отырсам, қазір жасыратыны жоқ, бәріміз бір денсаулық үшін бір майданда күресіп жүрген секілдіміз. Енді өзіңізден дәрігерлік кеңес болса көрермендерге. Енді көрермендерге айтарым, біріншіден мынау келіп жеткен проблема жалғыз біздің қазақтың емес, бүкіл жер бетіне келіп тұр ғой. Бұның маңыздылығын түсіне білу керек. Өздеріңіздер байқатсыңыздар, қандай жылдамдықпен тарап, қандай жылдамдықпенен жаңағы өсіп атыр. Сондықтан бұл жерде қарапайым нәрселер қарап тұрсаңыз, жаңағы не, өзіңді өзің оқшаула дейді, өзің айналаңа жанашыр бол дейді, сол инфекцияның ары қарай таралып, ертең дәрігерлеріңге шамасы келмей жатыр, жаңағы орын жоқ деген сияқты, дәрі-дәрмек деп, сондай жағдайға жеткізбей, әр адам өзіне-өзіне жаңағы қорғаныс жасау керек біріншіден. Екіншіден, қарапайым жаңа маска кию, көпшілік жерге бармау, сырттан келген кезде қолыңды жуу деген сияқты, жаңа үйді жиі-жиі жаңа желдетіп, таза ауа
содан кейін әрине иммунитетті көтеру үшін дұрыс тамақтану и витаминдер. Витаминдер дегенде енді ерекше жаңағы иммунитетке әсер ететін витамин аскорбин қышқылы витамин С дейді. Оның енді химиялық түрлері бар, жаңағындай натуральный түрлері бар дейді. Сонда витаминдерді көбірек пайдалану керек. Пайдасы зор, иә? С витаминінің. Түсінікті. Рахмет, Алма ханым, бүгін біздің эфирге келіп, уақытыңызды бөліп кеңес бергеніңізге алғыс айтамын. Себебі дәл қазіргі кезде сіздердің де жұмыстарыңыздың өте қауырт екенін білеміз. Және де дәл қазіргі кезде сіздердің жаңағы ауруханадағы әрбір адам сіздердің кеңестеріңізге зәру екенін де білеміз. Дегенмен мына тікелей эфир арқылы дәрігердің кеңесімен бүкіл халық жаңа құлақтанса деген негізгі мақсатымыз болған. Осы мақсаттың орындалуына себепші болғаныңыз үшін алғыс, еңбегіңізге табыс тілейміз. Әрдайым енді амандықта жүздесек деген бір жақсы сөз бар ғой. Шынымен ақ аман есен болайық, төрт көзіміз түгел болсын. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен қоштасам, амандықта жүздесек әрдайым.